Литература анынче шенеренде шиднюзем тумана шетмешивен хавач ендежизен ырызымаги болышса бырать. Красноармейский районде кежен шетмере бурнаганзем чавашхалах поэчбе Юрий Семендербен телбульджеш. Шене хайлав е ширнызен пухи пижетлензе дугать. Юрий Семенович унбавулаганзене палаштармачи малдана таван торахне васкать. Пулинженде пахи шуралзуюсне бурында унын ишне тибишлибе хакпаны. Малдана ханазем или Юрьев ежелі музей яшитсе курдеш, кежен шетмере культуры Шурденже вара чынжын уяв бүлжен. Юрий Семендерін сыввезен пухин, икемешпе бишімш томезіне хакланамай, школа жезем сумлендежін сыввезіне пухмазыр галарыш, артисем юрызем жырандардыш. Школда да ебер шавынбеге сыввезен конкурсне ертеретпір, библиотекара унын кенегезембе баллажатпір, сыввезіне булазақ тұратпір, урокрада унын сыввезембе пулдарулы кебе баллажатпір. Юрий Семендерін малашны кеделевзен пызы хойны хайлавзен тватымы, что мне хаделезе шидерне вол эметре пиллегмеш неде кун жуди кадардасы. Шагынды школда бірінші пөлуеліне малдан хепілу, күнда әбәшләне шараға итшен, оннан бақ әлі қаштын шулақ келсе жүретіп, шығыны өтедадып, ендерсе мұмынше ялына қама яваплы туядып мұншын жезесін ман литературы ешхіл, чи малдан ебі жұтландырхын, шетмеші өмінше, тыван уйхир өмінше, ехам ендерсе мұмынше.